Наша сила – это любовь! Атырауда әлеуметтік кәсіпкерлердің 9-шы құрылтайы өтіп, онда өздері кездесетін өзекті проблемалар және одан қиындықсыз өту әдіс-тәсілі талқыланды. Сондай-ақ Шарқыра бағдарламасы аясында өткізілген байқау қорытындыланып, жеңімпаздар ерекше құрметке ие болды. Марапатталған жандардың бірі грантқа ие болса, өзгелеріне жеңілдетілген қарыз алу, менторлық қолдау, арнайы тағылымдамадан өту сынды мүмкіндік берілді. Биыл 9 жобаға қаржылай қолдау көрсетілген, оның 7-і пайызсыз қарыз болса, 2-і грант. Біздің жоба бойынша біз зайым отқан болатынбыз. Сол зайымның аясында біздер Зейін Атыраудың бір бөлігінде ерекше балалар қызмет жасайтын кофехана дайындап жатырмыз. Алла бұйырса, 3 ай көлемінде, 2 ай көлемінде ашылу керек. Бұл жерде кофеханада біздің ерекше балалар қызмет жасап, жұмыспен қамтылатын болады. Және де осы Жарқыра жобасының аясында, отқан зайымның аясында Санкт-Петербург қаласында стажировка қарастырылған. Сол жерде барып, білімімізді, тәжірибемізді жетілдіретін боламыз. 2016 жылдан бері өткізіліп келе жатқан осы жолы да құрылтай өңірді дамытуды мақсат тұтқан әлеуметтік кәсіпкерлер мен үкіметтік емес ұйым өкілдерінің және белсенділердің басын қосты. Жиында әлеуметтік бағдарламалар мен инновациялар қоғамдық қоры ұйымдастырса, Теңізшевройл компаниясы қолдау көрсетті. What I'm really thrilled about is the partnership we have with Акимат. Атырау облысы тұрғындарының игілігі үшін әкімдікпен, даму және атамекен қорымен сондай-ақ әлеуметтік кәсіпкерлермен серіктестік болғанымыз үшін шын жүректен қуаныштымын. Мені бұл бағдарламаның тұрақтылығы таңғалдырды. Оның аясында басталған бизнестің шамамен 80% жалғасын тапты. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Қаражаттың көп бөлігі қорға кері қайтарылып, басқа кәсіпкерлерге көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Қатысушылар әлеуметтік кәсіпкерлікті қолдау тақырыбында сөз қозғап, маңызды деген өзге де мәселелерді талқылады. Саладағы оңтайлы тәсілдер мен тәжірибе құралдары туралы айтылды. Сондай-ақ білім беру ұйымдарына және әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталған секторлар арасындағы ынтымақтастыққа қарай қаржылай қолдау беруге ерекше назар аударылды. Альбина Жамбылқызы, Арай Маманжанова, Фархат Тәжбаев, Каспия Ньюс.